Сәлем достар, бүгін сіздермен өте дәмді ұйғыр лағманын жасаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен етті мариноват етеміз. Ол үшін етті видеода көрсетілгендей өте жұқа төрт бұрышты етіп турап аламыз. Етті турап алдық, үстіне бір шай қасық тұз, бұрыш, екі ас қасық кукуруз крахмалын саламыз. Соңында жарты стакан су құйып, жақсылап қолмен араластырып, 15 минутқа қойып қоямыз. Бұл маринад еттің тез әрі жұмсақ болып пісуіне көмектеседі. Ескертетін жайт, етті маринадта 15 минуттан артық ұстауға болмайды. Осы арада көкөністерді турап аламыз. Тәтті болгар бұрышын видеода көрсетілгендей қиғашынан жіңішке үш бұрышты етіп тұраймыз. Тәтті қызыл бұрышты да дәл солай тұрап аламыз. Пекин капустасының тек астындағы қатты бөлігін ғана пайдаланамыз. Пекин капустасында тәтті бұрышты турағанда етіп, қиғашынан видеода көрсетілгендей тураймыз. Міне осылай турап аламыз. Табаға май құйып қыздырамыз. Пиязды майдалап турап алдық, енді екі қызанақты видеода көрсетілгендей жіңішке етіп турап аламыз. Енді селдері таяқшасында қиғашынан жұқа етіп турап шығамыз. Майымыз қызған соң үстіне маринатталған етімізді салып, жақсылап қуырамыз. Біраз қуырылған соң үстіне пияз саламыз. Пияз қуырылғанша чеснокты турап қоямыз. Пияз әбден қуырылған соң үстіне пекин капустасын салып қуырамыз. Біраз қуырылған соң үстіне тәтті бұрыш салып араластырамыз. Сарымсақты саламыз. 1-2 минуттай қуырылған соң үстіне қызанақты салып, және араластырып қуырамыз. Біраз қуырылған соң үстіне жанду саламыз. Менде маринатталған түрі. Енді селерей саламыз. Үстіне 2 ас қазық соя тұздығын салып араластырамыз. Сосын барып тұз саламыз. Енді үстіне кішкене ғана хаджо деген тәмдеуіш саламыз. Ең соңында турылған кинза салып, жарты стаканнан көптеу су құйып, 15 минуттай қайнатамыз. Су құйған жері видеоға түспей қалыпты. Менде дайын лағман қайнап тұрған суға бір салып алдым. Міне біздің подливімізді дайын болды. Тәрелкеге бірінші лағманды салып, үстіне подливті құямыз.
Міне біздің лағманымыз дайын болды. Дастарханға ұсынуға болады. Дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Дәмі өте өзгеше, керемет болып шығады. Назарларыңызға рахмет.